Алла Блуахта Аграрлық Несе Корпорациясының басқарма төрағасы. Мемлекеттік бағдарламаға бөлінген 5 миллиард 300 миллион тенгені депозитке салып, пассивті пайдаға кенелген. Сарбаев Нармухан жүйелі түрде бірнеше транспин келісім агенті ретінде шыққан жеке тұлғадан 11 миллион тенге көлемде пара алған. Өз кезегінде делдал шаруаларға бөлінген ақшаны банкке берген үшін 53 миллион 500 мың тенге мөлшерінде сыйақы еленген. Бұл жағдай мемлекеттік бағдарламалардың уақытылы және сапалы іске асырылуына кері әсер етті. Қазіргі уақытта Сарбаев Нұрсұлтан қаласының тергеу изоляторына қамауға алынды. Сот оған қатысты 2 ай мерзімге күзетпен ұстау түрінде бұлтартпау шарасын санкциялады. 2019 жылы Сарбаев оңтүстік аймақтық инвестициялық орталығы жауапкершілік шектеулі серіктестігінің басқарма төрағасы болып сайланғаннан кейін ұқсас сұлбамен екінші деңгейлі банктің депозиттік шотына 1 миллиард тенге орналастырған. Ол үшін жүйелі түрде 1,5 миллион тенге көлемінде пара алған.